לספטם סב שירי שרחתה אך בסב תוכן ג'ירם אלטם בסב חיידה שרסן יסם בסן אך בסב עומא בלב שפרח תלתיר בלב Өсімдік шаруашылығында өнімнің сапасын арттыру үшін көп деген субсидия бөліп жатырмыз. Бірақ оның санына емес, сапасына көңіл бөлеміз. Егілетін элиталық тұқым сорттары шығынды азайтады. Соған сенеміз. Отандық жеміс-жидекке көп көңіл бөлеміз. Мысалға, толқынның істеп жүрген шаруасы да менің ойымша өте маңызды. Өйткені бізде жоғары деңгейлі агроном селекционері өте аз. Әне, тамақ аз балам, тамақ. Көп сөйлеп болған жоқ па? Жоға. Мына біздер үшін, егіншілер үшін сенің мына субсидия туралы айтып отырғаның өте маңызды. Иә. Жалпы егіншілер жан жақты хабардар болып отырған дұрыс қой. Барлық мемлекеттік сайтта жазылып тұр. Ресми түрде. Иә. Дұрыс, өте дұрыс. Мемлекеттің егіншілерге қамқор болғаны өте дұрыс. Мен қолдаймын. Қандай құжат болса да қол қоюға дайымын. Шал, сен бірден сене кетесің. Егжей, тегжейін біліп алған дұрыс әуелі. Әй, кемпір, сен не білесің осы? Ой, адаймын. Елді бағып отырған егіншілер, мемлекетте оны жақсы түсінеді. Олда да, ол жақта да ақылды адамдар бар шығар. Егіншіге субсидияны көтеру, ол елімізде азық түлік жағынан басқаларға тәуелді болмау деген сөз, менімше. Сен енді өзің қалау, саясаттан хабарың бар ма өзі? Сен ақ, білгіш бола берсің. Кешіріңіз апа, бірақ атамның сөзін жаны бар. Міне. Не болды? Не қып атсың? Әке, үйде екенсіз ғой. Үйде ол мен не? Қоқшық кетті ғой деп қой. Үйде ме? Қарын ашып кетті, тамақ бар ма? Жоқ. Жарайды, оны қазір кішкене демалып алып өзім бір нәрсе қуырып жіберемін. Қуырмашы. Асқазанда ауырып кетті. Қайнатшы бірдеңе. Жарайды, қайнатайын. Соны өзің қайнатқанша келін алмайсың ба, сол қайнатсын. Әке, күніге сол әңгіме. Бір күн болсын, ол әңгімен жаба тұрсақ болмай ма? Жаппай, неге жаба? Болмаса ана Медбике, әсемді шақыр, сол қайнатсын. Анап қалса өзіңіз елен алмайсың? Ей, ауыз өзімдікі деп оттай бермесек не осы? Ұятсыз. Әке, кішкене шыдай тұрыңызша, аз қалды. Сосын менің қарамды да көрмейсіз. Маған керек соғы деп пен? Сенің болашағың не болады деп, уайымдай. Үйлен, соныңге тоқтатам бұл әңгімен. Үйлен бе, қолымнан бәрі келеді. Өзім ақ сен бәрін. Дұрыс. Тағандай жаңалық бар. Жалпы агро шаруашылықтағы
өзгерістер агрономдардың өміріне де өзгеріс алып келеді. Жалақы көбейеді, жағдай дұрысталады. Бәрекелді, міне, нағыз ақылды адамның сөзі. Бұрын толқын екеуміз университетте оқып жүрген кезде көп ойланатынбыз. Осы біз не істеп жүрміз? Жаңа қауының тұқымдарын зерттеп жүреміз ба деп. Жоқ, шүкір. Агрошаруашылық алға басып келе жатыр. Дұрыс, міне, алға басып барады. Егінсіз күн көріс жоқ. Қазақ етсіз өмір сүре алмайды деуші. Ой, соны қойшы. Егін бізді асырайды. Сен осыны білуің керек. Өзің сен агрономсың ғой. Әкеме салсақ, кез келген жерге жеміс-жидек егіп тастауға дайын. Мен қарсы емеспін. Жарайды, сіздер қарсы болмасаңыздар, біз егінге барайық, иә? Жарайды. Қыз дайын болса, біз дайын. Қалжыңдамайтын жерде қалжыңдап. Жарайды. Тамақ керемет шыққан. Кеттік. Рахмет, балам. Рас болсын. Не болды? Саған не болды? Сонша жағымпазданып. Кім, мен бе? Ей, 40 жыл болды, білем ғой мен сен. Ай, қойшы. Ұдыс аяқ жұлып жатыр. Көріп тұрмын. Неге? Қалай неге? Таза болсын деп. Бүгін ұдыс аяқ жұласың. Ертең үйді тазалайсың. Солай жүресің ғой. Мен жалғыз қиырған адам. Саған жоқ, жассың ғой. Әке, үйдің тіршілігімен тек әйел адам айналысын деп кім айтты? Ол заман өтіп кеткен. Қазір үйдің шаруасымен ерлерде айналыса береді. Мысалы, мен Еуропада жүргенде... Ей, Еуропаң бар болсын. Жастар не болып барасындар? Не болсы соғын елік деп? Ей, әр адамның өзінің міндеті жолы болады. Еркектің өз жолы бар. Қыз келіншектердің мынау өз міндеті, өз парызы бар. Жарай, анда саяқты жуып болған соң, үйді тазыла. Сонан соң әне, шек қарын аршылмай жатыр. Соны аршып тұста. Әнжерде, кірғон кейін алып болды, соны жуып тұста. Жалпы, үйдің үшін сұртының бәрін жалтыратып бай. Келгесін тексерем. Ал, не дейсің? Селекциялық қателіктерді бетіңе баса бердің, қажеті жоқ шығар? Оны өзім де білем. Сонда да, сен бәрін дұрыс еткенсің. Ең бастысы жерге көңіл бөл. Мәселе жерде, қанша қымбат элиталық дақылдар ексенде, ол ешқашан шықпайды. Мәселе жер, суда, айналаңда. Бірінші курстағы биология емес пе, Шымбаев? Барлық қарапайым қадамнан басталады. Толқын, уайымдама. Білесің бе, осы ауылға келгелі бір істі тыңдырған жоқ. Агроном селекционер болашақ үшін жұмыс істейді. Барлық қателік жасайды. Басты басқа агрономдар сенің қателіктеріңді көріп, қорытынды жасай білу керек. Мұңайма, толқын? Мұңайып тұрған жоқ. Ашуланып тұрмын. Ашуыңды басу үшін не істесем болады? Хәкем, қызығы.
айтқандардың бәрін қашан істеп үлгерем? Келе жатырмын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кімге келіп едіңіз? Сізге. Жайша ма? Сізге бір ұсынысым бар еді. Қандай? Білетін шығарсыз, ағам мен жеңгем қалаға кеткен. Енді үйді қарайтын адам жоқ. Сол сізге бір ұсынысым бар еді. Үйленсейші онда. Жақсы. Егер үйді жинап, ауланы тазалап, кір жуып берсеңіз, мен сізге 10,000 теңге төлеймін. Ақшаның керегі жоқ. Мен онсыз да көмектесем. Әкең біз той жасаған кезде үлкен көмек көрсетеді. Қашан жинау керек? Мүмкін болса дәл қазір. Мен тамақтың астын өшірейін, сосын келем, жарай ма? Көп рахмет сізге. Онда үйде күтем, е? Болдым. Мәссаған, қандай тамаша. Рахмет сізге. Егер сіз болмасаңыз, осыншама жұмысты уақытында аяқтап үлгермесем. Оқасы жоқ. Бірақ мен күнде келе алмаймын ғой, өз үйім бар дегендей. Сен үйленсейші одан да. Тағы да рахмет сізге. Ақыры енді ақша алмадыңыз. Мүмкін сізге әдемі фотосуретті жасап берем. Қазір ма? Иә, дәл қазір. Түрім жақсы болып тұр ма? Керемет. Онда кеттік. Маған қараңыз. Иә. Жақсы. Ал енді ана жапырақтың артын жартылай тығылып беріп. Иә, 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 иә. Керемет, керемет. Керемет, тамаша. Ал енді мына бұдақты ұстап, иә, қолыңызды созып. Иә, маған қарамаңыз. Керемет. Көрейін ба? Қараңыз. Мен саған дұрыс істемедім деп айтпайым. Ең бастысы жерге көңіл бөл. Сосын сен ренжімейтін едің ғой. Не болды саған? Өзім де білмеймін не болған. Дұрыс айтады шығарсың сен. Жерді ма? Иә, жерді қалпына келтіру керек. Әкем де, атам да осы жерге егін еккен. Енді оған да келіскендей болды ғой. Аға, мен өзім кейін хабарласам, иә?
Тұрсынбаев. Ау. Менің саған бір тапсырмам бар. Қандай? Жай ғана орындайым деп айтшы. Қалай? Шымбаев деймін. Жарайды. Толқын, сәлем. Сәлем, қалайсың? Жақсы. Өзің? Жақсы, шүкір. Танысып қой. Асқар Шымбаев, агрономия доценті, қаладағы ең үлкен селекциялық зертхананың жетекшісі. Тілек. Шымбаев, ой, Асқар. Және де менің жігітім. Солайды. Керемет. Аланаушы. Ол жасты айтам. Ау, оны мен дәм тұзым жараспай қалды. Жарайды. Танысқаныма қуаныштым. Біз Толқын екеуміз мектепте бірге оқығанбыз. Солай ма? Маған Толқын сіз туралы ештеңе айтқан жоқ. Толқын сондай қыз. Құпиясы көп. Жарайды, біз жүреге жұмысымыз көп. Е? Біз кесет, агрономдар. Рахмет. Шымбаев. Мына өсімдіктеріне қараш. Жердің құнарлығын қажет етеді. Мүмкіндік болса? Шымбаев тим. Ау. Маған ренжіп қалдың ба? Жоқ. Неге ренжейін мен саған? Неге көзіме қарамайсың? Кешіш. Толқын. Мен саған көмектесуге әрдайым дайынмын. Негізі қаласаң барлығын да түсіндірем. Жәр айттың дағын келмесе де айтам. Тілек екеуміз мектеп кезінде бір-бірімізге ғашық болғанбыз. Бірақ ол саяхатшы. Жақында ғана ауылға келді. Демек, сен оның сезімін ояту үшін мені пайдаландың ба? Білем, олай жасау дұрыс емес. Бірақ Тілек қызғанып қалса екен деп ойладым жаңа. Сенде оған сезім бар. Жоға қайдағы сезім, оған тек кек пен ашудан басқа ештеңе қалмады. Демек бар. Жоқ дейм. Маған сен бейсің ба? Маған мұна қылығын ұнамады. Ал егер де шынмен де мен сен жегетін болсам ше? Асқар. Оу, Асқар дедің ба? Атымнан атадың ба? Демек жауап онша емес. Жәрет, жүр. Асқабақтарыңды көрсет. Байлай бала. Аула тап-таза. Тап-таза? Осының бәрін өзің жинадың ба? Әрине өзім. Онда немене ұржиып тұрсың? Шай. Балам, не бұзын соған ыржалақтан ба? Кешіріңіз әке. Үйдің үшін көресіз бе? Онда жинақ байдың ба? Жүр, көрейік. Ей! Осы сен, маған айтпай үйленіп ап, келінді менен жасырып жүрген жоқсың ба? Жоқ, а? А? Онда мынаның бәрін қалай үлгердің? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Қалай ойлаймын. Аз уақытта мынаның бәрін жинап, үлгеру мүмкін емес. Бәрі де мүмкін. Құшы кешім. Қазір ана видео камерадан бәрін қарап тексерем. Әй, мынау, Мұхаметтің келіні ғой.
Әке, кешіріңіз. Сіздікі дұрыс. Иә, келісем. Үйдің шаруасы мен әйел кісі айналысу керек. Менің қолымнан келмейді екен. Әке, ештеңе айтпайсыз ба? Тіпті ұрыспайсыз ба? Әке, бірдеңе деңізші енді? Әй, не дейім мен? Сағын қақылдығына не пайда шығады? Алған бетінен қайтпайсың. Өзіме тартқансың. Маған да осы мінезім ұнамайды. Қан деген жібермейді екен ғой. Жарайды. Бүгін осы кісіге жинаттым. Ертеңші. Сен кеткенде осы келініне жалынып жүрем бе? Ақша бердің бе? Ақша бергім келген, мойындаймын. Бірақ та келіні сізді қатты құрметтейді екен. Тойымызға көмектесті дейді. Сөйтіп ақшаны алмай қойды. Бүйтіп біреудің келініне қараған күніміз қарсында. Әке. Осы мен екеміздің арамыздағы ұрыс-керісті тоқтатайық. Сіз қалаға Дәуреннің қолына көшіп барыңыз. Ағаңның сөзі ғой. Жоқ. Бұл менің өтінішім. Жарайды. Қалаға көшіп бардым дейін. Солара төрт қабырға қамалып отырған дұрыс па? Қалай ойлайсың? Дұрыс емес. Менің өмірім ауылда, жерде, малда. Басқаша мен өмірімді көз алдым елестете алмаймын. Түсінесің? Шымбаев екеуміз егістікті аралаймыз деп сәл шаршап қалдық. Қатты шаршаған екенсіңдер. Айтсыншы, солай ғой. Иә, егістіктеріңіздің жері үлкен екен. Жүріп шаршап қалдық. Онда балам үйге кіріп демалып алсаңшы. Қажет жоқ апа. Қалаға жетіп бірақ демалам. Иә. Шымбаевқа біздің ауылдың таза ауасы жақпайды екен. Иә, ауылдарыңыздың ауасы бөлек екен. Басым айналып қалды. Әлде басқа нәрсе әсер етті ме? Жарайды, мен жолға дайындалайын. Әй, балам, тамақ ішіп кетпедің бе? Рахмет. Мен де барып көмектесейін, е? Ауыл ойыңнан шықпай қалған сияқты ғой. Бәрі жақсы. Әрине, сен басқаша жауап бермейсің. Рас айтам, бәрі жақсы. Шымбаев. Асқар. Айтарың болса, телефон мен емес, дәл қазір айтып қалшы. Оны несін айтам? Толқын, мен бұл ауылға сен үшін келдім.
Әрине, мен бұны қазір айтам деп ойламадым. Бірақ солай болу керек шығар. Өкініп қалған сияқтысың ғой. Шымбаев, сен мен үшін әлемдегі ең сенімді адамсың. Бірақ жігіт ретінде емес. Сен өте адалсың. Сен сияқты мейірімді адамды бұрын кездестірмегем. Жігіт ретінде емес. Иә, жігіт ретінде емес. Бірақ сен мен үшін ең қымбат досың. Толқын, ең бастысы бақытты болшы. Досым осылай қоштасып жатса, қалай бақытты болам? Аман бол. Сен де. Толқын. Кемпір, кемпір. Не болды? Мен ана егін жаққа барып қайтайын. Жолың болсын. Ай кемпір, қораның есігін сен бе ашып кеткен? Басқа кім болушы еді? Қуаты да аз қапты ғой. Толқын, толқын, толқын. Толқын, мен сенің қораңдамын. Ей-ей! Қап! Өшіп қалды. Барып үлгерді ме екен, Sıktı.